Ал Маңғыстау өңірінде қатты желдің салдарынан дауылды ескерту жарияланды. Соған байланысты Ақтау қаласындағы және Мұңайлы Бейнеу аудандарындағы кейбір мектептер онлайн оқу форматына көшірілген. Қазір ахуалды аймақтағы тілшіміз Аягөз Оралбай қызы айтып берсін. Аягөз, сіз эфирдесіз. Я кешелі бері өңірде қатты жел, дауылды желдің салдарынан Бейнеу ауданында екі бірде үйдің шатыры ұшқан. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Бүгіннен бастап Ақтауда мектептерде түске дейінгі сыныптар қашықтан оқуға көшірілді. Егер жел басылмаса, түстен дейінгі оқуда онлайн болады. Сондай-ақ Бейнеу ауданы мен Мұнайлыда да білім беру ұйымдары сабақты қашықтан оқытып жатыр. Синоптиктер желдің жылдамдығы күшейіп, секундына 23-28 метрге дейін жететін хабарлауда, сондықтан төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарды қауіпсіздік шараларын қабылдап, аса сақ болуға шақырды. Мөлдір. Рахмет, Аягөз.